Көрермендер, сіздермен бірге бұл мен, 100К Досымжан, және менің қасымда Адай 101К. Ассалаумағалейкум, достар. Достар, бүгін біз 100К Досымжан арнасына алғашқы осындай керемет видеомызды түсіргелі отырмыз. Сіздер лайк, арнаға тіркеліп, қолдап кетіңіздер. Және, достар, бүгінгі видеода біз не істейміз? Бүгінгі видеода біз Адай KZ екеуміз тек дробовиктармен топ алатын боламыз. Яғни, мына отырған тек төрт дробовикпен ойнайтын боламыз. Олар: бірінші алты оқтық дробовик, яғни Аяның жақсы көретін дробовигі, Спас, двухстволка және Мак 7 дробовигі. Осы төртеуімен біз қазір Аян екеуміз рейтингте топ бір алатын боламыз. Сіздер видео басталмастан бұрын осы видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп, мені тез тез 100 мыңға жеткізіп тастауға көмектесіп жіберіңіздер. Достар, қалайсыздар? Біз Бразилияға түсіп келе жатырмыз. Басталды, таяқ жерге тасталды. Аян, өліп қалмай, осы видеоны аман есен аяқтайық. Топан су басып жатса, жүрме, аузың маңқиып, атыс. Неге басып жатыр екен деймін? Жүресің, аузың маңқиып, өз еңбегіңе талпынамын, талпынамын десей. Бәр нәрсені көріп қаламын, жеп қаламын, ішіп қаламын деп үйренші де, мәңкиіп жүресің. Түк өмірге деген интересің жоқ қой, кім, бауырым? Өмірге деген сенде желание жоқ қой. Бүйтіп жүресің, мына аяқ қирап жатыр, жұрттар қашып, кемеге мініп қашып, топан су басып жатыр. А, топан су басып жатыр ма, не? Қой, неғып қашып жатыр олар? Айтсақ, бір айтатын тіршілік бар мына жерде. Қашып жатыр жұрттың бәрі. Сөйтіп кішкене бір миының клеткасын жұмыс істетіп отыршы кішкене. Саған қашан үйретемін мен, а, өмірге талпынысыңды? Ух ты, уже фамас тауып. Е, менің қасымда адам жүр. А, мә, фамаспен атысуға болмайды екен ғой. Ойбай, ойбай, қарсыласым, кешірім сұраймын. Маған қарай қашшы, маған қарай. Маған қарай қашса, маған қарай қашса. Тоқсай, ана жерде жатпайтын М40-тар жатыр ғой. Әшейінде жатпайтын М40-тар. Абрез бола береді да. Иә, дробовикке жатады ғой. Кімге жатады дейді? Дробовикке жатады деймін, дробовикке. Кімге жатады? Достар, мынау парангты алып жүре берейін, көтімді Мә, қорғау саған үшін. подарка, мә. Жақында келе жатқан 8 мартта. Асай, асай, асай. Көтімді қорғау үшін алдым, мына парангпен ешкімді Алсай, ұрмаймын, достар. алсай, кем. Ей, рахмет, ей. Е, молодец, е. Мынау кімнің несі, минасы? Сенікі ма? Мен болса, маған қарай қашсай деп тұрмын, артынан келе жатқанда өліп қалайтын едім. Ой, бәрекелді, көп жаса. Маған туп, опа, үстінде адам тұр, маған, прикинь, ары жүрсі. Қай жақта? А, мен А, не, бірінші этажда келе жатыр, келе жатыр, келе жатыр. Жоқ. Артынан бара жатырмын, артынан бара жатырмын. Кәпеке жан боламын. Прикинь. Басын тез жергенсің ғой. Басын тез жергенсің ғой, прикинь. Но, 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 денесін. Айбай, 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 адам, адам, адам. Ойбай, Адам. ойбай, ойбай, өлтірді ау, өлтірді ау. Адайс, өліп қалмашы, өтініш. Ай, тығылып ойнайық, келе жатыр. Атамыз. Граната, граната. 30 хп, 30 хп екеуінде де. Артынан келді біреу, арттан келе жатыр, арттан келе жатыр. Опа, мен Давид. Зажимать еттім, бірақ ренжімеңдер. Барлығы видео үшін, өліп қалмас үшін. Аян, неғып өліп қалып жатсың, ей? Капец, мен зажимать етіп тастады ғой, мен хедке ойнап жүрген едім ғой. Аян, Что там? өліп қала бермеші, мынадай ішіп қалам, жеп қалам, көріп қалам, өз еңбегіммен талпынамын, талпынамын деп жүрсей. Енді олар дейтін, заманың түлкі болса, оны қазы болып шал дейтін ба бар еді ғой. Е, қаз емес, тазы, топас. Қаз болып шал дей ма? Сам ты топас. Қаз болып шал деген несі? Енді ол. Мақал білмесең, мақал білмесең, айтпашы, өтініш. Кешірші, ботам, кешірші. Ә, мен түкіріп сөйлейтін болыппын, е. Микрофоным деп жатқан шығар. А, өздері атып жатыр. Біз жақындап бүйтіп, бүйтіп техниканы деп ғой. Технично бүйтіп жақындап, бүйтіп, бүйтіп отырып келіп ше. Немесе Аян сияқты. Дым білмегендей жүгіріп келіп, упорына келіп атса алсақ. Ата-анам жүр ма? Я, ана, біз аналардың артынан қуып жүрсек, мыналар бізден қашып жүр ғой, бергеңдер. Ана алдымыз. Иә, бірақ не, совет заманы болғасын ба, бірдеңе болғасын ба, не деп өзгеріс өмір сүреді ғой сөйтіп. Не қылды? Қорыққаннан граната лақтырды ма? Банданы қуған Хамит болды ғой басында ше. А, міне жүр ғой, міне жүр. Заң өзгергеннен кейін Хамит кінәлі болады деп ма, бірдеңе деді. О, ойбай ай, ойбай ай, ойбай ай. Мынандай оттяжканы көрмепсің, Free Fire'ды ойнамапсың ғой. Что там, адам айтады? Рахмет, достар. Сіздердің де осындай достарыңыз бар ма? Бүкіл тірлік Жоқ. біткеннен кейін, бүкіл тірлік біткеннен кейін «Че там, қақта адам» деп келетін достарыңызды белгілеңіздер. Ей, мен лутать етіп келдім ғой. Достар, жай қара. Достар, жай қарамай видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп отырып ұмытпаңыздар. Ей! Жарамайсың ғой мына. Ой. Ja, мен күтсе, ей. Алты сапардағы сағынышым, алты сапардағы қорғанышым. Спортқа алып келейін. А, сен спортқа алып кеттің ба? Лай, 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 лай. Тикток түсіріп тастайсың ғой. Я, мына жақта адам жүр ғой, ей! Ей, Ойбай, адам жүр. Анау, нормально, бот па нормально. анау? Адайс, өлтірмеші, өлтір, өлтірмеші, Адайс, мен өлтірейін, өлтірмеші! Жоқ! Жоқ! Бергеле. Мә, енді мініп жатыр еді. Енді мініп жатыр еді. Мотоциклдің қызығын енді көремін деп жатыр еді. Кеттік, я садись пока что. Әттең ай, әттең ай. Жоқ, брат, мен қазір көтеріп кеткем. Жақсы. Кәбе өзімнің нем бар, мотоциклім бар. Ай, лай, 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 лай. Мен сен үшін спортқа іздедім. Артында адам! Ойбай! Ал сен мені 5 минут күте алмадың ба? О да 100 доллар болды. Ай, лай, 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 лай. Адайс, көмектессей? А, сен мана не сезон білесің бе? Мен отжимать етіп тастадым, мен адай несін, ренжімеші, адай. Мә, ана басқа адам өлтіріп тастады. Ай! Ей! Ей, екі адам ана жақта, ойбай, қаш! Шегіну керек. Ей, Адайс, өлесің қазір. Нормально, все под контролем. А, өлесің де қаласың, Адайс, өтініш. Ой, о, мына жаман зәлім кеттім. Өлем демеші, өтініш. Өлем ау. Бір бот екенсің бар ғой. Е, ба, арттан Брат. кетіп қалдым, Өз еңбегімен талпынам, еңбектенемін деп жүрсің. Болды, енді Досымжан ағаңа болеть етіп отыр. Е, жизнь, жизнь. Ай, лай, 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 лай. Арттан өлтіріп тастады. Давид етіпті, давид етіпті. Басына да бүйтесің. Анау раш етіп отыр ма? Иә, иә.